Құрметті білім алушылар, сіздің назарыңызға интервьюлерді көгалдандыру пәнінен 7-ші дәріс тақырыбы жабық топырақ өсімдіктерінің зиянкестері және олармен күресу шаралары ұсынылады. Дәрістің мақсаты бөлме өсімдіктерінің негізгі зиянкестерімен және олармен күресу шараларымен танысу. Жәндік өсімдіктер көптеген зиянкестермен зақымдалады, олардың өмірлік процестерін тежейді, биологиялық қартаюды тездетеді, декоративтілікті төмендетеді және көбінесе өсімдіктің мерзімінен бұрын өлуіне әкеледі. Зиянкестермен сәтті күресу үшін ең алдымен оларды дұрыс анықтау керек. Зиянкестердің зақымдануы сирек жапырақтарының кеміруінен өсімдіктердің толық өлуіне дейін болуы мүмкін. Бөлме өсімдіктерінің ең көп таралған зиянкестері жәндіктер, өрмекші тәрізділер, дөңгелек құрттар, моллюскалар. Төменде ең көп таралған жабық топырақ өсімдік зиянкестері және олармен күресу әдістері берілген. Видтері: көлемі 1-5 мм-ге дейінгі кішкентай отырықшы жәндік өсімдіктерінің жұмсақ бөліктерінен шырын сорады. Дене жұмыртқа тәрізді, жұмсақ және оңай ұсақталады. Жасыл, қара, сұр немесе қызғылт сары түсті. Қанатсыз және қанатты түрлері бар. Зақымданудың сыртқы белгілері: өркендердің деформацияланған шындары, бұраланған жапырақтары, жапырақтары мен өсінділеріндегі жабысқақ шығындылар, балшығы. Кейіннен күйе сынарғылығы көбінесе осы секрецияларға орналасады. Күресу шаралары: жәндіктерді қолмен жинау, өсімдіктің зақымдалған бөліктерін алып тастау, инсектицидтік препараттар қолдану, агровертин, актелик, фитоверм және тағы басқалары. Бітелерде жыныстық деформизм дамыған, аяқтар мен қанаттары жоқ, ұзындық шамамен 1-2 мм қабыршақтар немесе қалқандар түріндегі аналықтар жұмыртқаларды жауып, жапырақтардың астыңғы жағында қозғалыссыз отырады. Аталықтарда бір топ қанаттар және қысқарған ауыз аппараты бар. Кішкентай, бірақ өте мобильді құрттар қаңғыбастармен жүзеге асырылады. Құрттар мен ересек аналықтар зиян келтіреді. Зақымданудың сыртқы белгілері: күйе саңырауқұлақ қонатын жабысқақ тәтті шығындылар, жапырақтары сарғайып кетеді. Күресу шаралары: спирт немесе сабыр ерітіндісіне малынған жұмсақ көбірекпен немесе мақта тампонымен жәндіктерді қолмен жою, химиялық заттармен өңдеу. Ұнтақты құрт: қозғалмалы зиянкестер, қызғылттан ашық қоңырға дейін, ұзындығы 2-3 мм. Олардың балауызға ұқсайтын секрециясы ақшыл мақта тәрізді өнезді құрайды. Оның астында олар жасырынып жұмыртқаларын қорғайды. Құрттар мен ересек аналықтар жапырақтардан жас өскіндер мен бүркіттерден жырын сорады. Зақымданудың сыртқы белгілері: ақ мақта тәрізді шығарындылар, балшығы, өсімдіктердің өсуінің тежелуі, өсінділердің деформациясы, жапырақтардың түйіндердің жемістердің түсуі, діндер мен бұтақтардың қабығының жарылуы, бұтақтардың кебуі. Күресу шаралары: спиртке немесе сабын ерітіндісіне малынған шүберекпен немесе мақта тампонымен жәндіктерді қолмен жою, химиялық заттармен өңдеу. Өрмекші кене: денесі дөңгеленген, сирек қылшықтармен жабылған кішкентай жануарлар. Олар жапырақтардың астыңғы жағында колониялармен өмір сүреді. Өсімдіктің зардап шеккен аймақтарын әрең байқалатын тормен өреді. Құрттар мен ересектер өсімдіктерден шырынды сорып алады. Зақымдану белгілері: жапырақтардағы ұса ақ нүктелер және жапырақтардың астыңғы жағындағы жұқа тор. Жапырақтың жоғарғы жағы сарғыш дақтармен жабылған, жапырақтары мерзімінен бұрын түсіп кетеді. Күресу шаралары: ылғалдылықты арттыру үшін өсімдікті сумен шашырату, өсімдікті жылы сумен және сабынмен жуу, химиялық өңдеу. Қанаттылар: кішкентай ұшатын жәндік, дене ұзындығы 1-2 мм. Қанаттары ұн тәрізді балауыз өнежбен жабылған. Құрттар мен ересек жәндіктер жапырақтары мен қалемшелерден шырынды сорып алады. Күйе саңырауқұлақ аққанаттың қантты секрецияларына қонады. Зақымдану белгілері: ұшатын жәндіктер, жапырақтардағы тәтті шығарындылар, жапырақтары сарғайып құлап кетеді. Күресу шаралары: жәндіктерді жинау, химиялық заттарды қолдану. Бітелер:
Жапырақтары мен гүлдерінің астыңғы жағында тұратын ұзартылған денесі бар кішкентай қара жәндіктер. Кей ересек жәндіктерде денесі қара немесе қою қоңыр екі жұп қанаты бар. Дернәсілдері мен ересектер жасуша шырынын сорып алады. Зақымдану белгілері күміс сұр түспен ерекшеленетін сары немесе түсі өзгерген дастары мен жапырақтардағы жолақтар. Жапырақтың төменгі жағындағы қоңыр түрлері. Гүлдер дақтармен жабылған және деформацияланған. Өсімдіктің өсуі баяулайды. Күресу шаралары. Өсімдікті сабынмен жуу, содан кейін химиялық заттармен өңдеу. Цеара тіркейі немесе санарғолақ масасы. Ұзындығы шамамен 1,5 мм болатын кішкентай қара сұр жәндік. Ересек ұшатын түрлері өсімдікке зиян тигізбейді, бірақ олар топырақ бетіне құрттар пайда болатын жұмыртқалар салады. Дернәсілдері құрт тәрізді қара бастары бар, ақ топырақта өмір сүреді және жас тамырлар мен жерасты өсінділерін кеміреді. Зақымдану белгілері. Өсімдік депрессияға ұшырайды, өсуден артта қалады. Күресу шаралары. Топырақтың ылғалдылығын азайту, топыраққа химиялық ерітінділер төгу. Сондай-ақ өсімдіктегі көбелек құрттар, ұлулар, есек құрттар, жұмыртқа құрттар, аяқ құйрықтылар және тағы басқалар әсер етуі мүмкін. Химиялық өңдеулерді жүргізу кезінде оларды пайдалану бойынша қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет. Ересек жәндіктер мен зиянкестердің құрттарын жою үшін өңдеу бірнеше рет 3-5-7 күн аралығында жүзеге асырылады. Назарларыңызға рахмет.